Қайырлы ақшамлар, бүгін аптаның бірінші күні Қырымышғалының есе 684 күнідір. Эфирде заман студияда Шевкет Аматулаев чалышмақта. Судақ регионынан Айсерес койынан ескі жамисына қаретледілер. Жаминын диварларында белгісіз шақыслар, язылар қалдырғанлар. Бұл вақта Facebook сайфесінде ерлі активист білдіре. Шымдыке вақытқа жаминын ғайрыдан тікленов ішлері алып барыла. Юз берген вақияға ерлі мұсылман жемааты полиция қадимлеріні чағырды. Олар есе оператив ішлеріні алып баралар. Қырымнан Рус мемуриет елбашысы өз команда ішіне дөрт қоя. Бұл ақта о Рус телеканаларының біріне берген изатында білдірді. Оның сөздеріне көре тақым кереклі севиеде чалышмай. Оза қында есе бір шей айтмады. Электроэнергия күші кереклі миғдарда олмағаны үшін көйве шерлер бұтынлей ұшықнен темин етілмей. Бұне берабер Аксенов Украина акимиетіні яланда қабатлады. Считаю, что органы власти справляются на хорошо, не на отлично, на хорошо справляются с поставленными руководителем государства задачами. А с вводом второй очереди энергомоста мы 400 мегаватт дополнительно получим, то есть покроем ровно тот дефицит, который нам не хватает в связи с терактом на территории Украины, который состоялся. Но они-то фантазируют, что и Крым тоже украинский, поэтому зачем мы будем обращать внимание на то, что они рассказывают на условиях Украины? Ну, условия неприемлемые, с мошенниками, какие можно вести переговоры, если у них какие-то фантазии свои в голове до сих пор бродят, и все им кажется, что Крым куда-то вернется назад, или там будут какие-то последствия для людей, которые принимали участие в референдумах. Все ложь, чушь, Крым уже является субъектом Российской Федерации. Уже вернулся. Это навсегда, и пусть все эти паразиты, которые эту тему эксплуатируют, там, пусть забудут вообще о том, что Крым когда-нибудь может изменить в данном случае свой статус. Все, это уже на всю жизнь. Ярым ел ышық ве газсыз бөлі вазиетте 5 ақияр айлесі бұлына. Олар өз дайрелеріне та ярым ел евелсі яшамаға кірділер, ләкин Эв құручысы та 2013 сенесі тапшырмақ керек еді. Электрика ве газны аляда дайрелерге кечірмегенлер. Сакинлер білдіргенне көре не аш пішіріп, не де юынып олалар. Инсанлар насыл олса да дайрелерге ышық кечірменге рижа еткенлер, ләкин оларға құлақ асмағанлар. Сейчас у нас ситуация просто, ну скажем, критическая. 20 числа морозы. Застройщик нам не хочет подключать даже по временной схеме электричества. Все подведено, по дому разведено, газ уже проведен, осталось только поставить счетчики и автоматы, и запитать котлы. Но застройщика не интересует запитывать отдельные квартиры, он желает когда-нибудь запитать весь дом. Когда это будет, в каком году, неизвестно. А у нас на носу морозы, и мы тут... Естественно, трубы у нас перемерзнут, мы останемся ни с чем. В квартирах будет минус. Сейчас вот были морозы, вот у меня на кухне было +3. Ну и как жить в такой обстановке, я, честно говоря, не знаю. Снимать квартиру, я пенсионер, у меня нет возможности. Здесь вот, реально живет 5 семей. А многие уже сделали ремонт и просто съехали, потому что жить невозможно. Генераторлар сесі яшамаға кедер еті. Қырымлы видеоблогер Алексей Владимирович білдіре. О ютубта ерлештірген видеода бұйы генератор чалышқанларыны көстере. Генераторлар есе чоқатлы эв пенжерелері түбінде ерлештірілген. Я сейчас открою окно для того, чтобы вы слышали, при каком звуке живут теперь у нас люди. Вот мы уже приближаемся. Напомню, мы сейчас находимся в обычном жилом районе Ялты, спальный район. Вокруг жилые дома. И здесь находится у нас прямо какая-то взлетная полоса. В непосредственной близости от жилого дома. В котором живут люди. И люди, которые здесь живут,
на это слушать. Қырым ишғалы вақтында кімсе өлмеген. Бұл вақта Русия президенті Владимир Путин Билд журналына берген изатында білдірді. Оның сөздеріне көре кімсе женклешмеген, кімсені ишғал етмегенлер, нәтижеде есе ешбір инсан зарар көрмеген. Мы не воевали, не оккупировали никого, нигде не стреляли. Ни один человек не погиб в результате событий в Крыму. Ни один. Значит, мы использовали вооруженные силы только для того, чтобы сдержать находившиеся там 20 с лишним военнослужащих Украины от вмешательства в свободное волеизъявление людей, которые там проживали. Ләкин олған вақиялар дегеріні избатлай. Мартының 15-де Қарасубаза районының земляничной койы янында азапларнен өлдірілген Решат Аметовнан жесетіні таптылар. Дауч күнден есе Ахмеджетте рус аскері Украина прапорщигіні Сергей Кокуринны атып өлдірді. Апрелінің 6-сында есе Новофедоровка койынде арби атақханеде Украин арби майоры Станислав Карачевский өлдірілді, оны да рус аскері атты. Ишғал башланған сон белгісіз Украин активистлері ве онларнен қырым-татар активистлері ғайып олды. Шымдыки күнгеже оларның тағдиры ақында бір шей белледі гел. Украина қырымны қайтармақ үшін дегер шекілде янашмақ керектір. Украинаның бірінші президенті Леонид Кравчук емин Русияге күн-күнден қырымны темин етмек еп қиын ола. Бұл вазиетнен Украина хакимияты файдаланмақ керектір. Тәфсилатлы бізім левхамызда. Қырымға кеніш жүмхуретіні бермей керек, ама о Украина әркенінде олмалы. Более фікіріні Леонид Кравчук білдірді. Егерді қытада яшай шарайтлері дада яқшы олса, Қырым осы Украинаға қайтмаға істемес. Емін Украинаның бірінші президенті. Скажімо, є приклади в світі. Гонконг. Південний Тироль. Коли територія Криму має широку державну автономію, але входить в склад української держави. Але політика має бути перезавантажена. В чому план? В чому проблема? Беремо Крим. Що ми чуємо від влади? Якщо ми будемо жити краще в Україні, то Крим сам захоче прийти назад до нас. Ну, це ілюзія. Леонид Кравчук Қырымның келечегі насыл девле жүмхуреті кібі көргеніні саясетшіні Андрей Клименко анламады. Амма Қырым жүмхуреті ишғалден эвел форматта олмай жағанен емин. Должно быть воссоздание уже сейчас национально-территориальной автономии крымско-татарского народа. Все вопросы, значит, они 100% будут касаться, а как же это так? Это вот автономия крымских татар, значит, подразумевая, что это будет ущемлять права других людей. Я бы здесь хотел сказать совершенно четко, и я знаю, что точно так же думают лидеры крымско-татарского народа, что не идет при этом речи об ущемлении демократических прав и свобод граждан другого происхождения этнического. Кравчук икметленсан дейлер мечлисте Украина Қырымның қайтарылмасына яны бағышнен бақмақ керектір. России Крым придется возвращать, и никуда она не денется. Но в то же время нужны очень сильные аргументы, какой должен быть статус Крыма после его возвращения. И вот Кравчук попытался поразмыслить над одним из вариантов. Я думаю, что тут главное направление им определено правильно. Надо рассматривать с позиции права коренного народа на самоопределение. И уже обсуждая это безусловное право, мы можем выйти на форму уже вот той республики, которая будет на территории Крыма. Не вақыт Қырым яны форматта жүмхурет олачағыны бір кімсе айтып оламай. Ама агрессор үшін бұйыл иқтисади тарафындан қиын олачағында мечлисте еменлер. Эльвина Седулаева, Эльдар Исматов, Заман, АТР. Украина хакимияты Қырым сакинлеріні көз огыне алмай, бұл ақта құқық қорчалайжы тешкілет азалары білдіре. Крымская полевая миссия елбашысы Ольга Скрипник білдіргенне көре, кечкен сене депутатлар өледе Қырым үшін сербест ичтимаи зона қанунына рет етмегенлер. Ярмада сакинлеріні резидент статусына қайтармадылар. Назирлер шурасы Қырымға алып кетмек мүмкін олған мал жедвеліні ишлеп чықарғанына дискриминация кебі көрелер.
Более того, оно вообще противоречит как Конституции Украины, Гражданскому кодексу и даже противоречит тому самому закону о свободной экономической зоне, против которого мы уже выступаем второй год. В каком смысле? В смысле того, что данное постановление должно исключительно регулировать экономические отношения. А вместо этого данное постановление намерено ограничить гражданские, имущественные и иные права обычных людей. И это абсолютно не связано с экономическими отношениями. Жонглювання поняттями, маніпулювання окремими положеннями законодавства – це все ми могли бачити на протязі цього року. І це стало звичною практикою державних органів. Національний банк України ввів вжиток таке поняття, як суб'єкт Криму. І що це означає для кримчан? Для кримчан це означає, що вони були позбавлені можливості користуватись послугами українських банків, тому що Національний банк прирівняв їх до нерезидентів. Украина өз территориясына рус малларының кетірілмесіні ясақ етті. Бөле қарарыны Украина Назирлер Шурасы қабыл еткен. Ясақ августның 5-не қадар чалышажақтыр. Русия есе Украинадан кетірілген ашайт мақсулатларына ясақны январь 1 күнінден башлап кірсетті. Бұл қарар Украина Русияге қаршы халқара санкцияларына қошылғаны үшін жевап оларақ япылған. Авропа Шурасы Украина арасында визасыз режим көрсетілмесіні барды яда язда бақа біле. Бұл ақта Тышышлер Назирінің темсілжісі Алена Зеркаль білдірді. Оның сөздеріне көре Назирлік Авропа зенадашыларынан сық музакерлер алып бара. Авропа Шурасының там қарары қойылған талапларының бежірілмесінен бағылы олажақтыр. Ми маємо засвідчити країнам Європейського Союзу, що ми свідомі того, що треба продовжувати процес реформування і правоохоронних органів, і що треба вдосконалювати законодавство, і що ми продовжуємо цю роботу. Їх позиція буде формуватися на підставі якихось фактів. Тому ми маємо забезпечити виконання цих зобов'язань, які ми взяли на себе, прийняти відповідні закони, надати зараз, вже у нас є інформація, яку прийнята в бюджеті по фінансуванню антикорупційних інституцій. І я думаю, що ми будемо це робити відразу після Нового року. Тобто в нас буде дуже інтенсивний зараз діалог. І від того, як швидко ми зможемо переконати міністрів юстиції і внутрішніх справ країн-членів Європейського Союзу, що ми все виконали і що ми продовжуємо вдосконалюватись, і цей процес є незворотнім, залежить те, коли буде Рада розглядати це питання – в березні або в червні. Рус женкеверлері ато зонасында Украин позицияларына ұжым етмеге девам еті. Бұл ақта ато спикер Антон Миронович білдіре. Женкеверлер Донецк ве Мариуполь йөнелішінде ұжым еткенлер. Олар Минск анлашмалары ясақ еткен силя қоланғанлар. Противник продовжив здійснювати збройні провокації проти українських воїнів біля тимчасово окупованого Донецька. Зокрема, зафіксовані обстріли зі стрілецької зброї наших позицій в районі Опитного та південніше Авдіївки. Обстріл бійців сил АТО відбувся й біля Старогнатівки, що на Маріупольському напрямку. Там противник використовував також стрілецьку зброю. Знову ж неподалік Маріуполя вже пізно ввечері бойовики відкривали вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів по наших опорних пунктах у Широкіному. З метою придушення вогневих точок противника українські захисники змушені були відкрити вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Найскладнішою ситуація залишається на північних околицях Горлівки та на Світлодарському плацдармі. В бік наших позицій в районі Зайцевого, Майорська та Ленінського бандити відкривали вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів. Біля Луганського, окрім кулеметів, ворог застосував ще й автоматичні станкові гранатомети. По бійцях сил АТО, які несуть службу біля Троїцького, це на межі Донецької та Луганської областей, кремлівські найманці здійснили декілька пострілів із забороненого мінськими домовленостями озброєння танку. Қырымда Пьер Ришарны беклейлер. Шерде асылған илянларға көре нумайыш февралінің 10-11 күнлері олып кечежектір. Тешкілятшылар білдіргенне көре Ришар ярмадаға Москвада өткерілген чықыштан сон кележек.
Актерның ресми сайтында Қырымда олажақ нумай шаққанда бір шей білдірілмей. Украина Тышышлер Назирлігі четел ватандашларыны тенбиелей, ишғал олынған Қырымға барғанда кіріш қайделері бозылса кележекте, оларға кіріш ясақ етілежектір. Қырымда Кумуш ақымы адлы учан суы виран олды. Суықлар нәтижесінде учан суының ең бұйық ташы парчаланған. 60-шы сенелері ташыны біраз құветлештірділер. Кумуш ақымы Қырымның ең мешур учан суларындан бірідір. О Бақшысарай районының Коккос койы живарында ерлеше. Бүгінге сонки хаберіміз еді. Сізлерге ей ақшамлар тілейміз. АТР-ле олыңыз. Хорыш кенже.